Қанат Қаратаудың етегінде екі таудың ортасында орналасқан Ачысай ауылы. Кезінде 20 мыңға жуық халық тұрған. Ал қазір 2100-ден асады. Кеңес дәуірінде дүние жүзге танылған ауылдың бүгінгі даңқы жоқ. Орны бар. Тіршілігі қандай? Бірге танысамыз. Өте керемет бір жер, курорт жер ол бар. Табиғат жақсы, көріп тұрсыңдар өзі. Тұрғанымда 67 жыл болды осы өскен. Апа, азықты қаладан тасисыз ба? Иә, қаладан тасимыз. Ауылда базар, магазин, дүкен бар ма? Бар ғой, бердім дала. Сәл қымбаттау бізге келді. Қалада шамалы. Жол мың ақша тұтайды ғой, қанша деген жол ақша. Оларға да оңай біз әкеліп барамыз. Сату. Шамалы қоса ойымыздағыдай болмайды шын айтқанда. Тау ортасындағы ауылдың бүгінгі тірлігі баяу. Ауылда 2000-нан аса тұрғын бар, басым бөлігі зейнеткер. Сондықтан болар, көшесінен қыш-қыш қайнаған тірлік көрмейсіз. Әр кім өзінше күнелтуге көшкені қашан. Дархан Амандықов Ашысайдың тұрғыны. Туған жерін мақтан тұтады. Қазір күн райы салқында аумақта бау өсіруді қолға алған. Тау етегіндегі ауылдың қысы қатал, жазы қоңыр салқын. Жерде қонарлы деп айту қиын. Топырағынан тасы көп аумаққа отырғызған дарақтарының жайын өз айтсын. Жылас тау, алма тау, тұт тау, келесіне, шабдалы. Бауыңызда бәрі бар. Енді банан мен үйгеден басқа дәр басып енді өрік тау. Рас қой. Банан дейік бейсіз бұл құнарлы жер қой. Жо, бұл жерде таудың бар ғой климатизациясы. Бізде мынау орыстардың чернозем жоқ қой бізде. Бізде глинамен араласқанда. Аға, айва ма? Бұл айва, бұл сопақ айва. Оның күтімі қалай мына айваның? Бұл айва кеш пісет, қар түскен кезінде пісет. Қар түскен кезде? Иә, бұны ерте жұлатын болса мына айва өзі иіс береді. Пряны иіс береді, орыс мектебінде оқығанбыз ғой. Вот, сол кезде алуға болады. Қазір алуға болмайды, иә? Бұлай піскен жоқ бұлай. Анау иіс береді, иіс келген кезінде иіс болады. Бұл жаңа. Айва неге пайдалы? Теріп алған соң. Айваны алма секілді жібересіз ба? Бұны сыртында бір қабығы болады ғой бұның, иә? Бұл жаңағы енді варенье жасайды. Бұны варенье жасағанда кәдімгі анау не болады да? Дәм де болады, иісі де дәм несі болады. Енді әр адам әртүрлі ғой енді. Емдік қасиеті бар деп жатады, иә? Бұл айваның сопақ түрі, домалақ түрі әр жақта. Неше тал бар неңізде, бауыңызда? Мен санаған жоқпын. Жыл сайын көбейтесіз бе? Биыл еккен жоқпын. Мынау бұл бірінші, екінші, үшінші қата. Шамал үлкен де, ар жақта уже не жас талдар. Соның арасындағы жаман талдар кесіп отырғанмын. Жыл сайын күзде күтім жасайсыз ба талдарға сонда? Жылда өзім кесемін, әктеймін, өзім салаймын. Мынада жас талдар, бұларда жеміс берді. Көшетті өзіңізденің ғой, иә? Жоқ, көшетті сатып алғандарым бар. Енді қазір көшет әртүрлі ғой, қазір мыңнан төмен көшет жоқ. Қымбат па ол? Мыңнан енді әр көшет мысалы қарашөртті мен 1000
300'den ba, 1200'den ba aldım. Sabdalılar 1500-1600'dey boladı. Her sorttan her türlü koy. Naşarların birbirine tegin alat. Men misal, nakta görsüt misal. Men onu tegin bergirem, onu satpayım da. Bırak ayıp düşündürüyorum. O talda özü ana ne deydi o? Budan dastırılat deydi. Mınayakta bir şabdalı var. O negizi basqa taldan nestelinken budan dastırılgan. Özünüz şabdalı bana? Yok, men mınayakta basqa talım var. Bir almanın basqa almanı ekkenim. Onu janağı sırtında kabığından bülüge olat. Ana akşıl bolsa, men basqa tal, o kışama kızılda olat. Onu budan dastırılgan ne üçün jasaydı? O jasağın kezinde tal aurmaydı. Dursuz ba? Klimatizasyonu kütüre veriyordu. Sosun ki köp nandı, kurt kurttu özüne tartpaydı. O soğusun budan dastırılır. Yani buna açı sayağı olduğun klimatı ganday? Yegünge, bal bakşada? Yegün boğanda, yine de Kudayga şükür. Örük, alma, jana bär şıgıp oturdu. Bırak yine de bizge yanda nandı glinozyomga yanda kartuşka partuşka naşarlı. Yine de oğan çırnozyom gerek. Ol üçün. Mısalı, Tusan'da, nelerde, yerlerde mısalı boladı yegüge. Anladın, mına yer negiz bayağı da 90'lı yıllara no, köp degen ғимараттар бұзылды ғой. Сол мына негізі мына жер балабақшаның орны болған. Дұрысы. Он 90'лы жылдар бәрі бұзылды. Бұл жаңағы ғимарат уже жаңа стандартқа сай емес, ескірген депті. Сонымен бұзып тастаған. Бұл жер қирап күл қоқыстың орнына айналған. Сол 2000 жылы жасыл ел бағдарламасының аясында осы жерді мен көгалданырам деп бауып алғанмын. Енді Құдай қаласа, енді осы жер бар. Тағдым ана астың жағы әлі не істелмеген, қоршалмаған. Ол да мен жерім. Бірақ келешекте осы жерге жаңағы жылыжай не соқсам деген арман нем де бар. Жоспарым. Ниет ол. Желание и старание две разные вещи, дейді ғой. Желание дейді ғой, аспандағы жұлдызды можно говорить, на желать дейді. А постараться, говорит, многие не умеют, это ол үшін жұмыс істеу керек. Терін төте керек дегендей ғой. Сол себепті Құдай қаласа енді көреміз енді. Алла қуатын берсе, әлі де жоспарымыз алды. Балабақшаның өнімдерін алып жатсыз ба? Өнімдерін аламын. Сатасыз ба? Сатқанда енді ол ауылдың нарығына қарай. Әрқайсысының жағдайына қарай. Оны мен мысалы қаланың нарығын қоямаймын. Өйткені көптеген адамдар бұл жерде зейнеткерлер. Мысалы қалада 500 теңгеден болса, 300 теңге, 250 теңгеден сатамыз. Таштейдің 50-60% дегенде ғой енді. Енді ауылдың шамалы жағдайына қарап не істеу керек қой енді. Бәрі қалталы азаматтар емес қой. Иә. Аға өзіңіз бау-бақшадан басқа жұмыс жасайсыз ба? Мен ба? Істегенсіз ба жұмыс? Азаттан сұрасаң айтады. Айтқанда шығар ол кісі. Кім болып жұмыс істедіңіз? Мен ба? Мен негізі мамандығым экономист. 2007 жылы қала әкімшілігінде жұмыс жасадым. Кентау? Кентауда. Жалпы бөлімде жасадым, 10.5 ай. Одан кейін отдел экономики, бюджетное планирование деген бар экономист. Оятта 7.5 ай жұмыс жасадым. Мына ауыл әкімшілігінде 8.5 жыл жұмыс жасадым. Енді бір 10 жылдай жұмыс тәжірибем бар енді ол үшін. Мына енді қазіргі жастарға енді айтатыным, енді ары қарай енді өздерің жасаңдар деймін. Мен негізгі хоббиім осы. Осы жермен айналысқанды жақсы көремін. Бос уақытымда жаңағы енді жігіт 8 қырлы бір сырлы деген болады ғой. Ол ананы істей аламын, мынаны істей алмаймын деген болмайды жігіттің. Жігіт енді бос уақытында сварка да жасай береміз, сантехниканы жасай береміз дейді ғой. Әйтеуір не бар, не білмейміз дейді бұл өмірде. Соны білуге тырысу керек адам. Тек қана бір нәрсеге шектеліп қалмау керек та. Ол мына біздің ауылдың жастарына тәрбие. Білмеген адамдарға үйретесің. Мынаны былай істе. Үйреніп жатқан балдар бар ма енді? Үйрететін балдар емес. Үйренгісі келетін, ниеттенген балдар бар ма деңіз? Сол үйренгісі келетін балдар бар ма? Келеді, көрсетемін, үйретемін. Бірақ қазіргі балдардың көбісі жалқау. Енді көп айтатын. Бірақ
Үйренгісі келетіні бар, бірақ икемі келмейтіндер бар. Дұрсы да, бұл жерде... Бау-бақшаға да икем керек дейсіз ғой? Әлбетте. Мысалы, мен мына жылда бұлардың астына екі түрлі күң салам. Мысалы, қойым өзімнің неті малым бар, қойым бар, ұсақ қойым. Соның қиын салам, сосын кейін шерзакта, мысалы, кептердің қиын салам. Өткені қойдың қиынның құрамында қорғасын көп болады. Темір қорғасын, ауыр металдар. Ал жаңа кептердің құрамында онда калиф, жаңа қышқыл нелер, металдар көп болады. Осы екеуін араластырған кезінде анаған өзінің қажетті несі келеді, витаминдер. Сол себепті мен мына талдарыма лажы болса, улы зат сеппей, натуральный немен, тыңайтқышпен дегенде ғой. Осы сөйтместе осым. Зато енді сатып алған адамға да айтасың да, мысалы, құрты түссе, құрты ақымақ емес қой. Ол да тәтті нәрсені біледі. Сосын кейін түседі. Осы жерде Шолақорғаннан бір таныс кісілер келген, кіргізген бұл осы апа. Сөйтіп біреуін алды да, жеді да. Мен айтамын, ана бір груша болған, бітті ғой. Ана грушаны тісте де басымды көтер деймін. Ол түсінбейді. Ана грушаны тісте де басымды көтер, сосын кейін салыстырмалы айт. Базардағы грушаға қандай, мына жеп отқаны қандай. Анау сочный ғой. Жегенде анау ағатта сок. Басын көтер деген ғой. Сонда айтады ғой, мә, дәке дейді. Мынандай грушаны жемегеніме біраз болды дейді. Бұл натуральный продукт. Көрдіңіз бе? Ешқандай химиясыз, ешқандай қоспасыз. Жеген адамның денсаулығына жақсы. Солда айтады. Бұл жемісті баудың ішінде анасы тыныққанды жақсы көреді. Арнайы орны да дайын. Немерелерінен босай қалғанда өткен кеткенді ойлайды, саралайды. Бұл жолы менімен сырласып, ауылдағы әжелердің халін айтып берді. Өзім Орал облысында Жаңғала ауданында туғанмын. Бұл ауылға келінсіз ба? Иә, Оралдың қызымын. Осы жаққа манағы жанұялық мәселемен студент кезімізде табыстық та оңтүстіктен бірақ шықтық. Баяғыда әкем айтатын, әй, сенен өтінетінім қызым, Шымкенттікке шықпа, Сарыға шықпа дейтін. Сол әкемнің айтқанына керісінше болды, Шымкенттікке Сарыға шықтым. Құдайға шүкір, жақсымын, екі ұлым бар, ортасында қызым. Апа, қараңызшы, сіз келген жылғы Ачысай мен қазіргі Ачысайдың айырмашылығы қандай, апа? Бұрынғы Ачысай, ол әлгі Москвадан қамсыздандырып тұратын. Бүткіл кент ау, дәжі Шымкенттен келіп Ачысайдың заталып кететін. Әлгі московское обеспечение дейді ғой. Ол кезде Ачысайда 18 мың адамдар тұрды. Мен келгенде Ачысайды Алматыға ауыстырып келдім. Алматыда мен жемпиде сабақ бердім, материнство охране детиде сабақ бердім. Сонсын жерде барлығы бір мезгілде болып тұрды. Детский садта тәрбиеші болдым. Соның мана ол кезде манағы трудовой книжка деген болады ғой. Сол трудовой книжкелерге өздері ашып бере берді. Но маған таласып тұрған жоқ, манағы өзінің расписаниесімен болды, кестесімен. Ачысайды мен Алматыны Ачысайға ауыстырып келдім. Мен келгенде Ачысай ерекше болатын. Ачысай деп отырғаның Кентау қаласының анасы. Өткенде тасып Жандос деген Кентаудың әкімі келіп, екі рет келіп кетті. Сонда айтқан мен тасыпқа, айналайын бұл, сенің Кентауыңның анасы Ачысай. Бірінші Ачысайды көгерді. Ачысайдан алғыс ал. Әлгі Ачысайды тонап кеткендер, Ачысайды ешқандай жанашымағандар, оларға да Алланың жазасы болып жатты. Жасыратын жоқ. Халықтың напақасын жеген жақсы болмайды. Халық киелі ғой негізінде, любой адамда кие болады. Соның ішінде көптің киесі қояма. Ачысайда мен екі мектеп болып, бір мектепте Қынатов, Сәден деген болып, қазақ мектебінде өте жақсы директор болып.
бірнеше жыл болды. Ол кісінің мектебінен білім алған манағы шәкірттер тіпті емтихан тапсырмай түсіп кететін. Ұстаздары әлі де тамаша. Мен орыс қазақ мектебінде істедім. Жамбылатындағы. Енді мана Талас мектеп болғасын, қазақтар мен орыстардың арасында кішкене бір-біріне деген орыстардың артықшылығы білініп тұратын ол кезде. Көктем сөйлейтіні. Бірақ та енді бойында қаны бар қазақтар онша беріле қоймайтын. Бұл мектепте жақсы қызмет болды. Бұл мектептің директоры да Тәшпен бетіп, Оразбайым жақсылық деген. Одан кейін Серік Дүйсеков деген ағай болды. Директорлер одан кейін соңында Ділдәбеков деген директорымыз болды. Ну, барлығы жақсы жұмыс істеді. Ал енді мына рудник жағына келетін болсақ, завод жағына келетін болсақ, бізде завод та болды, фабрика да болды, шахта да болды, металлургический цех дейді. Ол да болды. Бір керемет, барлығы оны өзі істейтін жұмыс, бәріне де табылатын. Халық ынтымақты болатын. Ал енді қазір қарасаң, барлығы ессіз қалған үй сияқты. Жаңа көрген шығарсыңдар суретте түсіріп. Оған жан ашитын адамдар әрине жоғарыдан келеді. Қаланың әкімі қимылдау керек. Мына қаланың әкімдеріне көп байланысты. Мен өткенде Тасым мырзаға айттым, қарағым саған көп байланысты. Әрине сен жаутеңдейсің Шөкеевке, Шөкеевті қойыпқа жаутеңдейді дедім. Ол жаутеңдегенден іштеңе пайда жоқ. Сенің қалың қол, қасыңда халық бар ғой. Халық сені қолдайды. Не болса да неғыз өзің шаман келмей, әлің келмей баратса, біз сияқты кәрі апаларыңды, көкелеріңді алып барсаң, ол жақта да кішкені ойланады ғой дедім. Сенен өтінетінім мына Ашсайды әрі қарай өркендет. Тұрабайып деген 6-шы, 7-шы, 8-шы жылы бір әкім келді. Ол кісі енді нағыз халықтың адамы болды. Ол ана Кентауға жылу да берді. 5-ші жылу орталығы дейді ғой. Соған жылу болды. Мына менің балам сол кісінің қолында жұмыс істеді. Мен өзі ол кісіні онша танымаймын. Бірақ та ана тірлігіне түні мен түнгі сағат 2-лерде келіп жүрді осы балам. Не болды десем, енді әкімнің өзі қасымызда жүріп жұмыс істеп жүрсе, манағы резине етік киіп алады, каскіні киіп алады, сөйтіп жүріп, манағы Кентауға қаласына жылу берді. Мені халықты любой оперативкеге шақырып алатын. Осы апа сіз осындай тіке айтасыз, маған сіздің сыныңыз ұнай, сынай беріңіз, мен сыннан шаршамаймын дейтін. Одан кейін Табылдыып деген келді, Тұрабайып Ашсайдың өзіне мини котельный, сым телефон, свет, су, барлығын екі мектепті ке манағыдай ерекше ремонт. Мені сол балаға қатты риза болдық. Енді күні кеше келген Тасыпқа айтқаным, айналайын қазір табиғи газ беріліп атыр. Табиғи газдың анауын Рашид Айыпов мырза 1 апрельде келді. Содан кейін мына ауылдың әкімі айтты, апа, бізге жобаға кіріпті. Барлық біз оңтүстік Қазақстанның бәрінде не бар? Жобаға кірген ауылдар. Аштай жобаға кірмеген. Сосын ана да Шөкеевте 8 апрельде Шөкеев мырзаға сұрақ қойдым. Сөйтіп ем, жобада бар деді. Ал енді күні кеше Тасып мырзадан сұрап отырсам, жобаға әлі ақша бөлінген жоқ деді. Мына жерде 2000-нің үстінде халық бар. Біздер енді көбіміз зейнеткерлерміз ғой. Манағы ауылда қалғандар балалардың өзі, жігіттердің өзі, манағы инвалидтері бар. Олардың өзі кейде көмек керек болып қалады оларға да. Сонымен Қасым мырзаға айттым, ол кісі мойындады, апа, айтып отырғаныңыздың бәрі орынды деді. Мен сізді қолдайын, түсінем деді. Түсінігі зор. Менің өзім адамдың аңғаруына қарағанда көп сөйлемейтін Қасым. Сонсын жерде түсінігі мол, адамды мына халықты тыңдай білетін азамат екен. Сонсын жерде бірақ айттым, қатты-қатты айттым. Қазір әкімдердің беделі кетті дедім.
ешқандай бедел қалған жоқ әкімдер дедім. Сен жақсы адам шығарсың, бірақ та бізге біздің қазір сіздерге сеніміз аз. Сол себептен бізге болады, сөйтеді деген сөздеріңіздің қажеті жоқ. Мені болды деп айтыңыздар. Ана мақұлбайып сияқты. Біз сонсын жерде сіздерді төбелерімізге қоямыз. Халыққа қызмет етіңіздер деп едім. Басын изеп, апа осы сөздеріңіздің бәріне қол қоям деді ғой. Енді үмітім зор осы әкімнен. Сосын ауылдың әкімінің қолынан не келеді? Соларға қарайды. Иә. Басқа не айтам енді? Аурухана бар ма, апа? Аурухана бар. Ауруханада жақсы маман бар. Ол лор, ол хирург, ол педиатр. Өте тамаша адам. Апа, нан айтыңызшы енді, әжелердің, әжелер алқасының төрайымы деді ғой сізде. Не істейсіздер, қанша әжеңіз бар? Әже, қазіргі әжелерге әйді бай. Маған жұмыс істеуге жүріңдер ана, бір жерде концерт қойып келесің, не бересің дейді. Кеше, не бересің, дұрыс қой енді оларды де, тегіннен тегін жүрмейді ғой. Қазір 3 жыл болды, бұрын ардагерлер төрағасы Исақан деген Жұмабаев деген кісі болып еді. Ол кісі бір праздникке бір 5000, кейде 2000, кейде 10000 салып жібереді праздниктерге. Соған анан ұяласың ғой. Өзім қалтамнан шығарып сол манағы қатысатын кемпірлеріме, әжелеріме подарки берем, ұйымдастырам, үйден шай берем, тамақ берем, сүйтетінмін. Мен мына шайлығың деп береді. Шайына балам шайын берем, подаркиларым берем. Өзіме тиіп атса оларға да берем. Ренжімесін, керек жол керек керек қой. Әжелерім жақсы. Сабида әже айтпақшы, Ашсайдың аты кеңес одағы кезінде әбден дүркіреген. Ашсай полиметалдың кеншілері кен өндіруден дүниежүзілік рекорд орнатқан. Бұл атақ тарих беттерінде алтын әріппен жазылды. Ал қазір ірі кәсіпорындардың үйіндісін көресіз. Бір қараған адамға түрлі түсті үйінділер ауылдың қойнауында қымбат байлықтың барынан сыр шертіп жатқандай болады. Сондықтан бұлар ауылдықтар әлі күнге дейін үмітпен өмір сүреді. Өзіміздің туып өскен жеріміз ғой, көшеміз. Алла бұйыртса, осы Ашсайымыз жүріп кетсе екен деп ниеттеніп отырмыз. Бала шағамыз осы жақта өссе, осы жақта анағыса, дамыса деп. Осы мектебіміз, әкімшілігіміз әйтеуір көтеріліп нағыса, жұмыс жүріп кетсе, одан не керек, таза ауа, туып өскен жеріміз ғой. Өзің жұмыс істейсіз бе? Өзім жұмыс істемеймін, жұмыс істегенмін қазір группадамын. Әйтеуір мал шаруашылығы ғой. Әйтеуір бәрі күн көреміз, бәрі ел халқы бар. Сол мал шаруашылығы одан ұятқы бұл жерде ешқандай не жоқ қой. Сосын шамалы жұмыс жүріп кетсе екен де бұрынғыдай. Күн көруге бола ма алдыға? Иә, болады. Аллаға шүкір. 4 балам бар әйтеуір. Осы Ашсайда туып өскен. Одан артық не керек? Шешеміз осы жерде, ата бабамыз осы жерде болған. Өзіміздің туып өскен жеріміз жетпейді ғой ішінесі. Мен өзіміз шауып жүріп 50-ге келсек те, жас бала сияқты талдан таралға өрмелеп. 50-ге келген адамға ұқсамайсыз ғой, деп жазсыз. Енді Құдайдың берген жасы тазалығыда жүргеннен кейін осындай болады адам. Не істеп күнелтесіз? Сезон кезде инвалид мен военный армиядан 2-ші көппамен келгем. Сол бала шағам бағу керек. Не істейсіз қазір ауылда? Не істеймін? Пенсия алып отыр. Жоқ, мына тірлігіңізді айтыңызшы. Отын кесіп үйге жылу ғой енді. Біреуге кесіп бересіз бе? Өзіңізге кесіп алып отырсыз. Өзіме шықтым. А, өзіңізге шықтыңыз. Елі жақта біреуге кесіп беріп ақша істеймін деп айта алмаймын енді. Сол тіршілік қой. Ауылдың тұрғындары қалай? Тату, тәтті, тыныш. Болады енді, бір бірін ата бабасынан таниды. Бір біріне тиіспейтін шығар деп ойлаймын енді. Жаман не де болмаса, пиғыл да болмаса. Ең бәрі Ашсайда бір бірін таниды. Ағайын адам сияқты бәрі. Басқа айтарым жоқ. Ал қазір кәсіп орын жоқ. Ескінің көзіндей болған клуб пен алдындағы Лениннің тас мүсіні ауылдың символына айналған. Бе ғимарат ескірсе де ауылдықтардың мәдени іс-шараларына, ауыл әкімінің есептік кездесуіне жарап тұр. Азат, осы Ашсайдың қарап тұрсам белсенді жастарының бірі кезсе, ауыл қандай? Ауыл өздеріңіз көріп тұрғандай табиғаты керемет, біріншіден тарихы терең. Бұл ауыл енді кеше ғана ауыл болған жоқ негізі. Сол баяғы
Orta ғасырдан бастап ат шыққан, әйгілі болған ауылдардың бірі. Тіпті мына бергі заманда Ұлы Отан соғысы кезінде 1941-45 жылда Сұрапыл соғысы жауға атылған оқтың 9-ы осы Ашсай ауылының қорғасынан құйылған деп есептеледі. Білесіздер, Қазақстанның жалпы жер асты байлығы өте керемет. Соның ішінде мына Ашсай ауылының жер асты байлығы да өте зор деп айтуға болады. Себебі мында қорғасынан бөлек цинк, сонымен қатар жаңағы әк секілді қазба байлықтар бар. Тіпті күміс те кездеседі дейді, алтын да кездеседі деп жатады. Қараңызшы, ауылдың қай тұрғынынан сұрамаңыз, әйтеуір кеңес одағы кезіндегі дүркіреген даңқын, атағын айтады, иә? Сол кездегі Ленин біздің бабамыз деген мына символдарыңыз әлі тұр екен. Мен естігем, осы ауылдың қариялары бұл символды алдыртпаймыз деп, сонша жанашыр болдып, тарихты неге өшіреміз деп жатты. Сіз не істемекші? Иә, енді ол рас, сөзің шын керек. Осы 3-4 жылдың көлемінде ауылдағы осы Ленинді алуға қарсы қариялардың көзі кетті деп айтуға болады, себебі енді қазірде қарсы адамдар бар. Осының қателеспесем бір 5-6 ай бұрын ауылдың әлеуметтік желісі, жа Instagram парақшасы бар, Ашсай ресми парақша деген. Сол ресми парақшада осы Ленинді алып тастауды қаншалықты қолдайсыз деген сұрақ қойған болатынбыз. Ол жерге шынымды айтсам, мен күтпедім. Жаңағы әлде қалатын қолдайтындар бар екен. Енді бірақ олардың қалуын қолдау себебі бір идеологиялық тұрғыдан қалғанда бір жай Ленинге табыну, жаңағы сол кісіден үлгі алу емес, тек ауылда жаңағы мүсін ретінде кішкене көріп беріп тұру есебінде ғана қалуын қолдайды екен. Бірақ барлық тұрғындар қазіргі таңда онша қарсы емес. Енді жақын арада осы мүсінді алуға әрекет жасап отырмыз. Орнына не қоясыздар? Орны өзіміздің сол баяғы сақ дәуірінен келе жатқан, бәріміз өзіміз оқып өскен кезінде Қазақстанның атын әлемге әйгілі еткен алтын адамның мүсінін қойсақ деген жоспарымыз бар. Енді Құдай қаласа биыл 25 қазан республика күні аталайын деп жатыр. Соған байланысты Құдай қаласа ашылыс қызметін өткіземіз. 25 қазанға дейін Ленинді ескерткішін Ашсай ауылында алып тастайсыздар. Иә, алып тастап орнына өзіміздің сол алтын адамымызды қойып арнайы келеміз ау, деймін. Енді келсеңіздер. Енді біз көтеріп келе жатқанымыз ауылдың клубы. Иә? Мына ғимаратының өзі жаңа сіз айтпақшы кеңес дәуірін еске салады екен. Енді бұл ғимарат 1938 жылы салынған. Бірнеше рет сырты қарап тұрсаңыздар өзгерістен өткен. Қазір енді сыртында балкондар жоқ, кезінде балкондар болған деген секілді. 2012 жылы жөндеуден өткізілген, ағымдағы жөндеуден. Қазіргі таңда да ақша сұрап жатырмыз. Келесі жылға 5 миллион көлемінде осы клубтың ғимаратын орта жөндеуден өткізуге сметалық құжаттар дайындауға қаржы қарастырып жатыр. Қазір концерт, кітапхана дегендер бар ма ішінде? Кітапхана бар, иә, бір кітапхана бар. Ауылдың кішігірім концерттері осы жерде. Жиналыстар осы жерде өтеді? Иә, иә. Ауылға соңғы рет қаяншы келді? Соңғы рет бізде Алдар Аспан театры келген. Ең халық көп жиналған театр, енді сол есімде қалып тұр. Себебі сол Алдар Аспан театрының белді актері Нұржан Ыстаев ағамыз, осы ауылдың тумасы, сол кісінің 20 жылдық өткен мектеп бітіруіне 20 жылдық тілектер кездесуінде сол кісі арнайы Алдар Аспан театрын алып келіп. Ал клубымыз 410-тық негізі, сол кезде бір шамамен 500-ге адам клубта жиналды, иә. Өйткені жаңғырып десе көп адамдар, иә, тұрып көрді сол кезде. Ана арт спорт деген нәрсе бар ғой, қазір Азат келді ма ауылға? Арт спорт сіздерде тегін үйірме? Үйірмелер бізде жаңағы мектеп жанынан ашылған үйірмелер бар негізі. Қолөнер үйірмелері, жаңағы балаларды сөйлеу, дебат дейді, сонымен қатар спорттық нелер, үйірмелер. Ал бізде ауылда үйірмелер, балалар, жасөспірімдер, футболдан жасөспірімдер үйірмесі және Қазақтың ұлттық спорты 9-құмалақ үйірмесі бар.
тек керек кезде ғана қолданып тұрады. 400-ге жуық орындықтары да тап-таза. Залда жалғыз жарық тұрғанымен үміт сыйлайды. Сондықтан болар клуб меңгерушісі сахнасын ауыстырып, жаңалауды жоспарлап жүр. 5 жыл бұрын негізі істегем бұл жерді. 5 жылдан кейін енді кімнен өтті, онша біле білмедім мен. Өзім соңғы осы жерде 2017 жылы бұл кезде Түркістан облысы құрмай тұрып облыстық іс-шара болды ғой, фестиваль. Сол фестивальда осы жер біз бірінші іріктеу болды ғой, іріктеуден өттік. Одан кейін финалда осы жерде болдық, осы жерде өткіздік. Жан жақтан осы ауылдан шыққан өнерпаздарды шақырдық. Солай енді облыс көлемінде 3-ші орын алдық. Біз Ащысай ауылы. Жақсы, керемет. Болашақта не жоспарыңыз бар енді? Келдіңіз. Болашақ енді сахнаны бір жаңартып осы сахна жаңартты да, қазір бұрынғы ескісін жаңарттым. Енді жарықтандыру мәселесі бірінші кезекте, сосын төбесінен су өтпеу керек. Ол жағын жөндеп отырмыз. Бітті почти, кішкене ғана қалды жұмыстар, майда шүйде. Негізі сіз тиісті мекемелерге бердіңіз ғой, жөндеу қажет деген смета. Жоқ, айтылды, біз менің ондай құзыреттілігімде жоқ, смета жасау болмаса заявка беру деген. Мен әшіміз клуб меңгерушісімін да. Бірақ басшылыққа айтамыз, ол кісілер қолдарынан келгенше жәрдем береміз деп. Кабинетіңіз жылы ма? Тым болмағанда. Кабинет жылы болғанда енді жылымаусы енді басталайын деп. Бізде солярмен жылыйды ғой. Солярмен енді қосамыз, әлі солярк келген жоқ, соны күтіп отырмыз. Ауыл тұрғындар келе ма клубқа? Иә, келеді, оқушылар келеді. Қазір соған бір ламшымен жанып тұрады, оқушылар келеді, есікті ашып жарқып қоямыз, іште дайындық жасайды өздері іс-шараларда. Кеше ұстаздар күні болды, сол кезде дайындықтар жасайды осында келіп. Колонка бәрін қосып беремін, аппаратурам қасында, өзім тұрып жүремін, дұрыс емес жерлерін айтып, мынандай ғылымдар деген сияқты. Жоспарыңыз көп? Жоспар көп. Жарқырап тұрса дейсіз? Иә, жалпы қолда болса қаланың бәрін істеуге болады. Негізі бұл мына жер бұрын кинотеатрға арналып істелінген де, мына сымдар тұр осы жерде. Сол енді болашақта ойымыз өз сол кинотеатрды қайтадан қолға алсақ, енді қазір заман дамыды ғой, прожектормен проектормен қойып кино көрсетсек бір мезгіл балаларға, үлкендерге деген сияқты. Иә, бұрын істегенімде бір рет солай кино көрсетіп көрдім, адам көп келеді, қызығады. Өйткені ауылда одан басқа адамдардың тиімді уақытын өткізу деген сияқты ондай ауылда жоқ та. Қазір мына жаққа енді теннисіне сол алып келеміз. Енді оны ақшаға емес, тегін балалар келеді, оқу тиімді уақыттарын тиімді өткізеді солай сияқты. Жастарға жағдай жасала бастаған, спорттық үйірмелер ашылып, балалардың көңілі көтерілген. Ащысай ауылында жасөспірім балаларға қандай жағдай жасалған? Так, қазіргі футбол үйірмесі бар, одан кейінгісі 9 малақ бар, сосын Ащысай ауыл тұрғанда 2 мектеп бар. Сол 2 мектептен 18 оқушыдан маған жаттығуға келеді. Сосын Түркістан облысына шығамыз, Кентау қаласына барамыз, басқа да аудандарға барамыз, жетістіктерде бар балдардың. Балаларын бос уақытын пайдалану үшін қанша бала келеді, қызығушылар бар ма деген сияқты? Иә, әрине қызығушылар көп. Кейде көп, 30-ға дейін жуық оқушылар келеді. Екі мектепті бірге қосып дайындаймыз. Жалғыз бұл жерде емес, Ақжардың сайында ар жақта, арғы бетте де таш стадион бар. Сол жақта да жүгіртеміз, сол жақта да дайындаймыз, сол жақта да өтеді ғой үйірмелер. Ал тек қана футбол үйірмесі ғой сізде? Иә, менде қазіргі тек қана осы футбол үйірмесі. Ауыл жастары, ауыл балалары қай футболистерге құмар? Негізі көбінесе шет мемлекеттерге ғой. Өтірік айтуым керек жоқ, бәрі қазір киініп алған формасынан ақ байқап тұрған шығарсыздар. Роналдо, Месси дейді ғой, вот соларға қызығады, өзіміздің де қайраттағыларға да қызығады.
Роналдо Месси сияқты адамдар шығарамыз ба? Құдай қаласа, иә, бар. Нәтиже көрсетіп жүргендер бар. Ол алғасына жарыстарға барып жүргендер бар. Тұран академиясында да өткен балдар бар. Жетектейтін адам болғандықтан болар, ауылда доп сүйер бозбала көп. Бос уақыттарын тиімді пайдаланады. Әрі салауатты өмір салтын ұстанады. Оған жарысқа шығып, ауылдың атын шығарғысы келетін армандарын тауып осыңыз. Айтыңыз, шүкір болсын неге де. Ауылға да. Басқа да ауылдар бар, осы фолиясы да жоқ. Бізде бар бірақ. Осы ауыл. Оған шүкір де. Ауылың жаман емес қой сенің, е? Жоқ. Өзіме ұнайды. Несімен ұнайды? Фолиясымен, балдар ойнайтын алаңымен. Саябақтар. Ауылға. Футбольный алаңдар, газон. Көп заттар керек қой. Доп, допты қамтамасыз етеді. Дайындықтардың заттары айтатын жоқ көп. Жоқ па, есесіздер. Ол заттардың бәрін қамтамасыз етіп берсе, бұдан да күшті нәтиже көрсетесің бе? Көрсетуге болады, адам дайындығына да байланысты. Адам ынтасына да байланысты. Сендерде қаншыншы орын қазір? Қандай ең соңғы рет қай жарысқа бардыңдар? Ең соңғы рет Кентауға ма, Түркістанға ма бардық. Сол кезде қайыншы орын алдық. Екі алдық, екінші орын алдық. Неге бірінші орын алмай қалдыңдар? Бірінші орын алған кезіміз болды. Яғни осындай ауыл арасында болған кезде 10 команданың ішінен бірінші орын алдық. Сол кезде ешқандай командадан ұтылған жоқпыз, тек бізге бірақ қол ғана келген. Бәрін жеңіспен жеңдіңдер ғой, иә? Осының бәрі кім арқасы? Бәрін үйретеді. Бәрімізге футболға арнайы жаттығулар жасатады. Өзіме ағай ұнайды, себебі ағай жасатқан жаттығулар бізді биікке жетірді. Балалардың бет алысын байқаған алдыңғы толқын демеушілікке көшіпті. Ауылдың қақ ортасындағы ескі спорт залды жөндеп, жаңартып, жылытып, балаларға тапсыратын күнге жақын. Жақсы жаңалықты ауылдың белсендісі Сүйіншілей жеткізді. Жетіне салмат разы. Бұл ашсай ауылдың орталық спорт залы. Жалпы ауылдың қалталы азаматтары бар, демеушілеріміз. Саламатсыздар ма? Еңбек сәтті болсын. Сол кісілердің және ауыл тұрғындарының демеушілік көрсетуімен осы ауылымыздың орталық спорт залы жөндеуден өткізіліп жатыр. Қазіргі таңда жаңағы төменгі қабаты еденін тегістеу, несін құйып деп жатыр, цементін құйып. Және осы бір айдың көлемінде толықтай жөндеуден өтеді деген ниетіміз бар. Үміттеріңіз бар ма? Иә, үмітіміз бар. Көрейік онда үшін. Ал кішкентай балақайлар ойнап жатқан мына алаңшаны ауылдың түлектері тұрғызып берген. Саялы саябақты жөндеп, суағарын қайта іске қосып, жаңа киіп сыйлаған. Есесіне ана да мәз, бала да асыр салып ойнап жүр. Бековтар отбасы, Ачсай ауылының үлгілі жанұясы. Қызын қияға ұшырып, ұлын ұяға қондырған. Жақында тағы бір келін түсіріп, құдаларын шағын ауылдың төрінде күткен. Қарапайым отбасы, балалары есті, келіндері келісті. Ұрандары татулық пен береке. Үйдің түтінін түзетіп отырған отанасы Гүлдірай хан Батырбекова көпке үлгілі болудың сырымен бөлісті. Осы Ачсай ауылына қай уақытта келдіңіздер? Мен осы жердің тумасымын. Туып өскен жерім осы Ачсайда. Анам, әкем, анам былтыр қайтыс болды 100 жасында. Әкем 85 жасында қайтыс болды. Осы үйге келін болып түскеніме. Так, 32 жыл болды.
32 жыл болды. 32 жылдан бері осы ауылда отырсыз. Осы үйдің күн не жана? Қарашаңырақ отырмын. Келін де осы үйге түсіріп атсыз. Құда қаласа. Үлгілі отбасы дейді. Шүкір. Айтыңызшы, отбасыңыздың бір қандай да ережелері бар ма? Қандай тәртібі бар? Жөн тәртіп болғанда ана өзі мақал бар ғой. Бала берсең сана бер дейді. Сана бермесең ала бер дейді. Енді ол бүкіл отбасы тәрбиеден басталады деп ойлаймын. Мен енді өзім тәрбиелеймін көбіне. Папамыз дақтыда жұмыста. Үш ұл біраз тәрбиеледім. Қызым Қарағандыға тұрмысқа шықты. Мектеп басынан тәрбие бесіктен басталады. Өзім бастағанмын тәрбиені. Бүкіл балашағама өзім бердім десем болады тәрбиен. Енді басында өз әр отбасының егесінің ата-ананы баласын ешкім жаман болсын деп асырамайды ғой. Күшті жақсы болсын дейді. Енді тәрбиенің бәрі мен өзімнен өткен. Басында ұстанымыз солай. Мысалы, мектепте жақсы оқу керек. Сабақ мен бір балам бір күн сабақтан қалған емес. Төртеуін оқыттым шүкір Аллаға. Мектепте төрайымда болдым 12 жылдай. Қазір енді әкімшілікте не демін? Қамқоршылық кеңесте төрайымын. Үлгілі отбасы деген енді отбасы бүкіл текті жерден шықса, отбасында әке мен анадан, қыз анадан алады, әке баладан әке алады ғой тәрбиенен. Енді шіли бітіп кереметтін деп айтпай-ақ қояйын, әйтеуір. Алды емеспін, арты емеспін, ортасымын деп ойлаймын енді. Түскен келіндеріңіз мына ауылды көріп шошып кетпей ме апа? Біз мысалы, мен үлкен келінім Семейден алдым, Аягөзден. 5 жыл болды қолында ұстап отырмын. Басында келінді алған кезде келісім болған. Балам айттым, келінді әкел, мен көрейін. Сосын болатын болмайтын айтамын деген. Сонымен жүріп жүргенде алып келді келінді. Сосын келінге бар болмысты, бар жағдайды көрсетіп, түсіндіріп айттым. Сен, мысал, мен сиыр сауам, майда мал ұстаймын. Енді ауыл шаруашылық сонымен ғой, басқа ешқандай бір не жоқ. Енді ер адамдарымыз әйтеуір жұмыс істейді енді. Жетпей жатқанша жоқ, шүкір Аллаға. Сол себеппен енді келінге айттым. Егер осындай мен мал сауа аламын, сиыр сауа аламын, мен осындай жерге көнемін, енді бүкіл жағдай жасалмаған ғой бізде ауылды жер болғасын. Бірақ біз мен өз басым осы жерге келін болып түскеннен қолмен істейміз ғой, кіріп қолмен жуылады. Нанды далаға қазан жаппай пісіреміз, көбіні пісіреміз, сүтті ұйытамыз. Сондай ғой енді біздің тірлігіміз сол. Сонымен мен келінге соны түсіндіріп айтқанмын. Келгеннен кейін сосын ол айтты, мама, мен вообще жұмсалмаған қызбын деді. Мен іштеңе білмеймін деді. Нағашы әжем тәрбиелеп еді деді. Ерке өстім деді. Мен жарайды, мен үйретемін. Егер кете аласың ба? Кетемін деді. Бұл игерсең. Сонымен келістік, алдық, қазір 5 жыл болды қолында тұр. Қазір енді мен оқытады келінім. Шүкір Аллаға деп айтайын. Азанда ерте тұрады, сиырды сауады, сүтім пісулі, айраным етулі. Шүкір, наным пісулі. Шайын дайын, кірім жуыл, енді одын артын не бақыт керек маған. Ана, балам жақсы болса бір бақыт дейді, келінің жақсы болса шын бақыт дейді. Мұны шүкір. Енді жақында 2 апта болды, тағы бір келін алдым. Қазір 2 келін қолда. Ана, көбісі айтып жатады маған, ана, 2 келін алып, қолыңыз арып, тілін қысқарып атыр ма дейді, қысқарған ештеңемі жоқ. Ол сөйлеп қалған адам тілі қысқара ма? Қысқармайды ол. Табиғаттың берген заңдылығы ол. Просто бұрада шамалы тәрбие керек, сосын кішкене сыйластық керек, сосын кейін түсіндіру керек. Мен өзім енді нем, келіндерге беріп жатқан тәрбием. Білмеймін, ана, шамалы білмей баратса, істей алмай жатса, бір көзің соқыр болу керек, бір құлағың керең болу керек. Білмей жатса жайлап, ой, әдебі ештеңе жоқ, келер жолын мынандай қыла сал дейміз. Ал енді жаңағы бір нелер кемістіктер кетіп жатса ештеңе етпейді, ол бәрінде болады отырлік. Ешкім келе салып бүйтіп, Москвада бірдеңе Москва болмайды, жайлап-жайлап, көш жүре түзеледі дейді ғой. Жүре-жүре үйренеді. Жақсы? Балдарыңыз не істеп қалады? Үлкен балам шахтада істейді.
Özümüzün papamız şaktörde sit, özümüz çoldasın şaktörler. Balam iki ülkem balam şaktör şakilim nişe. Odan gingi balam canağım mektepte okusun men gerişse. Üçüncü balam mini cirkosit karanta. Kazotçı da jüriye geldi kendisi gönüllü. Sol. Şükür Allah'a baktımın diye böyle. Yaman emes. Yani iki kelinde bir de ustamaysız. Kaysı jeke jeke üy bolu kerek. Üy bolu kerek. Endi kara üy bolganda bulay koy. Ol iki kelinde men şıkarganda bilip otırmın. Bırak paka ıstaymın kolda. Ötken ol iki kelin bir-birine sinisu kerek. Kişine töçelu kerek bir-birine diye böyleymin. Sosun gen ana ülken gelinen kişi gelin kişinin tarbiye alu kerek. Sosun gen ülken gelinci şıkaramın. Өзі дайын, уже өзінің ошақ отанын дөңгелетіп кетеді. Менен алған тәрбиені оғатын болса, арғарай алып кетеді деген сөз. А кіші елім, пока тағы бір балам бар, ол үйленген жол қолда болады. Басында айтылған өз сөз осылай. 26-да қызым тұрмысқа берген. Сөйтіп ол докторантура оқиым деді, магистратура бітіргенін. Сосын мен тұрмысқа шық, докторантураны оқытам, оқитын болсаң. Сөмен шын мен оқытасып, мен тұрмысқа шыққаннан кейін оқытпайсыз ғой деді да. Жоқ оқытам, өәде ме өәде. Сөмен қыз тұрмысқа шықты қарағанда. Ол да ата-енесінің қолында тұрады. Қазір енді егіз ұлы бар, алдында бір ұлы бар. Докторантура қалды ма жайына? Жоқ, оқып алды. Оқып алды. Қазір главный бухгалтер болып бір неде кітапханада отыр, жұмыс істейді. Мен мына үлкен келінімде үш оқуды бітірген, үш дипломым бар. Бірақ балам, мама, сіздің разылығыңызсыз ешқайда не алмаймыз. Ешқаймыз, иә. Егер сіз өзіңіз жарайды, мен үйде не аламын, істе десеңіз істеймін, а егер ондай жоқ десе, отырады деді. Сонымен отырды, 5 жыл болды. Міне, бір қызым бар қазір, бір немерем бар. Енді мына келін отыру керек солай. Ана үшінші бала үйленді. Жұмыс істейсіз бе кейінге? Неге? Өйткені мен дәл мен қазір жүретін кезім ғой, былай барам, былай барам, үйге адам керек міндетті түрде. Ол мысалы күйеу жұмыстан келеді, ол шаршап келеді, оған тамақ керек, шай керек, обед керек деген сияқты. Кетпей жатқан нәрсе жоқ. Жастар ғой, істейді, келешегі бар ғой. Үлгереді, жұмыста істеп үлгереді. Мен өзім де солай болғанмын. Бірақ мен енем бухгалтер болып істеп жүргенде енем ауырды, мен соның жағдайына қарадым да шығып кеттім. Содан кейін қайтып кірген жоқ. Өйткені одан кейін атамыз бір өзі қалып кетті. Оның қас қабағына қарайсың, ата болғасын, ер адам болғасын, тең бойлы қасында кемпірі жоқ. Сол кісіні 12 жыл бақтым кемпірінен кейін. Өзім осы жерде шығарып салдым. Жақсы бір, шүкір. Одан жаман болған жоқпын. Қара шаңырақ түтетіп отырмын. Көшіп кетесім десем, қазір көшіп кетуге болады. Бірақ та кішкене білсін деймін, балдар үйренсін, кішкене ауылдың не екенін білсін. Сонымен отырмыз. Ал ұлы Абылайхан Батырбеков ауылдағы мектепте директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары. Жақында ғана шаңырақ көтеріп үйленіпті. Білімді жігіт қара шаңырақта қалмақ ойы бар. Сондықтан болар ауылдан кетпей туған жерді түлетуді мақсат етеді. Менің биылғы бірінші тілектерім уже университет бітіріп, биыл магистратура түсіп отыр. Олардың өзі де көрген жерден әйтеуір ағай, қалай сіз, қалай жағдайыңыз, сізге рахмет деп өздерінің рахмет ықыластарын білдіріп отыр. Ол мұғалімдер үшін үлкен мәртебе нәрсе. Ауыл балаларының білімге құштарлығы қандай? Ауылда көбіне бізде білімге өте жақсы. Олар бір қала оқушыларымен де салыстыруға болады. Және салыстырмалы деңгейде үлкен бір олимпиада нелерінде бірдей солармен қала оқушыларымен жарысып деңгейлес, кәдімгідей бір жүлделі орындар да алады. Енді бізде бірақ көбіне оқушылар спорттық үйірмелерге көп қатысқысы келеді, бірақ ауылда сол жағынан сәл тапшылау. Енді мүмкіндігінше, бірақ әркім өзінің шама шарқы келгенше қатысып үйреніп, қаладан әйтеуір жеткен жетістіктер бар жоғымыз. Жас отбасы болдыңыз, иә? Құдай қаласа. Құдай қаласа. Осы қара шаңырақта қалатын ойыңыз бар ма? Енді менің кейін інім бар. Енді если ата-анам сен қаласың десе, мүмкін қалармын. Әйесі жоқ, әлі сенен кейін осы үй кенженікі десе, онда сол кісіге бұйырар. Енді пока что ол кісі үйленгенше, енді інім үйленгенше осында тұру ол маған міндет. Ауылдың еңсесін көтеруді көздегендер көп, әсіресе жастар қайта орала бастаған. Бірі дайын бизнесін арқалай келсе, енді бірі ауылда бардан табыс көзін тапқан.
Мысалы, Алтынай күйеуі Елордасынан ауылына қайтып келіп, түрлі бизнестің басын шалып жүр. Биыл балық асырауды мақсат етіп, жасанды көлге ұрыға келген. Алтынай, мына жерге сіздің жолдасыңыз бір жасанды көл дейміз бе? Ұйымдастырып, балық салып жіберіп жатырмыз. Мында бір кәсіптің түрі ғой енді. Ел қолдаса, кәсіп алға жылжиды дейді. Қолдап отырсыз ба? Иә, қолдап отырмыз. Құдай қаласа, қазір азын-аулақ балық салдық. Енді болашақта көбірек балық салып, осыны үкіметтен көмек болса, ары қарай дамыта берсек деп болған ойымыз бар. Балық аулайтын жер жасап, негізі балығын өндіріп сатып дегенде. Қандай басқа кәсіп қаласыз? Бұдан бұрын шлака болды. Ауылға барар жол табиғатқа бай. Тау етегіндегі елді мекенде туризм бағытын дамытуға болады. Қарт Қаратаудың ішіндегі жол көзін тапқандардың табысын арттырады. Республикалық маңызға ие күре жолда аялдайтындар да, табиғатын тамашалайтындар да, етегінде саялайтындар да көп. Ортасында орналасқан жер ғой негізінде. О-о-о! Керек дейтін болсаңыз, ажағы ауыл, арғарай таудың іші. Қандай тірлік болса да жасауға болады. Мүмкіндік бар. Мен өз басым енді, білмеймін енді, халық біледі ғой енді, мынау басшылар біледі. Келіп атырған адамдар. Бірақ ауылдың көркейгенін қалайсыз? Көркейгенін қалайм әрине, жақсы болғанын неге жаман боламыз? Иә, ассаймыз жақсы болайын. Халық қайта жиналады бұл халық бұл жерге. Бұл жерден ауасы қандай жақсы шөбі. Не ашу керек апа, не ашу керек? Бұл жерден өндіріс орнын аша жүрді. Арасында жұмыс істеген осы жерден. Англиядан келген ауыл. Фабриканың орны бар. Фабрика ашқан, каучук қорғасын алған. Бізде Ащысай халқы мақтанады. 1941-45 жылы он оқ атылса, соның 9 оғы Ащысайдан берілген деп. Сол қорғасын шахталары осы жерде бар әлі. Соны ешкім істетпей жатыр, соны ашса қандай керемет болар еді. Сіз өзіңіз де Ащысайлықсыз ба? Ащысайлықсыз ғой, біз бәріміз Ащысайлықпыз. Бәріміз Ащысайлықпыз. Иә, еңбекқор, біз өзіміз бала кезімізде осы жерде мектеп бітірдік қой. Мектепте оқып кейін Кентауға көшіп кеттік. Бірақ халық 18,000 халық комбинат істеп тұрған полиметал комбинат. Ол комбинат осы жерден басталған. Соғыс кезінде осы жерде шахта істеп, руданы шығарып, соғысқа оқтың жаңағы 10 оқ болса 9 осы жерден берген. Кейін бұлақтың басына нан тастап жатсыз, иә? Балық бар ма ішінде? Балық бар ғой, сол жесін деп ана суға жібейді ғой. Майда балықтар көп, сосын жесін деп өтіп баратқаннан кейін тастап жатыр. Үнемі тастап жатыр? Иә, постоянно осы жерден өтсек осындай тастаймыз. Негізі Ащысай деп осы комбинат Ащыполиметал осы Ащысайдың атыменен аталған ғой. Кентау одан кейін барып, Кентау 55-ші жылы Кентау болған. Одан берде ол Ащысай. Ол тас қой. Ащысайдың арқасында Кентау-Кентау болды. Кентау-Кентау болған. Иә. Рахмет.
мекенінің тыныс тіршілігі осындай. Әр екінші үйдегі бұрынғы шахтерлар қазір вақталық жұмысқа орналасқан. Яғни ауылды жұмыссыз, күн көрісі төмен деп айталмайсыз. Ауылда мемлекеттік мекеменің жұмысы қызбақ тұр. Егер қандай да бір инвестор табылып жатса, екі таудың ортасындағы Ачсайдың өркендеп көркеюі әбден мүмкін. Бүгінге осы, сау болыңыздар.